Семейде болған көктемдегі су тасқынына байланысты кінәлі адам жауапқа тартылды. Судья Ертіс баспендік инспекциясының жетекшісін 2 жылға бас бостандығын шектеп, 3 жылға лауазымды қызметте істеу құқығынан айырды. Басшы Шүлбі су электростанциясының судың көлемін 3 есеге дейін арттырып жіберді деп айыпталған еді. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылдың наурыз айының соңында Ертіс өзенінің мұзын жару жұмыстары кезінде жақын маңдағы 4 көп қабат үйдің терезелері сынған болатын. Сондай-ақ тасқынның кесірінен 280-ден астам тұрғын үй, 500-ден астам аулалар мен 400-ге жуық саяжайдағы баспаналар су астында қалған еді. 450-ге жуық адам қауіпсіз жерге көшіріліп, жаз бойы баспаналарына орала алмай, бір жатақхананы, бір қонақ үйді жағалаған еді.